Өзге тағырыпқа ойысақ, 2015 жылы өңірдің өнеркәсіп нысандарында 668 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Нақты көлем индексі 103,1%-ға жетіп, республикада 5-ші орынды иелендік. Бұл туралы аймақтық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте оңтүстік Қазақстан облысы кәсіпкерлік, индустриалды-инновациялық даму және туризм басқармасының басшысы Марат Қарабаев мәлімдеді. Бүгінде Шымкент қаласындағы оңтүстік индустриялық аймағында 38 кәсіпорын жұмыс істейді. 2,8 мыңнан астам жұмыс орны ашылып, 19,8 миллиард теңгеге инвестиция тартылған. 33 жобаның құрылысы жүргізілуде. Келешекте 73,7 миллиард теңгеге 71 жоба іске асырылып, нәтижесінде 5 мыңнан астам жұмыс орны ашылады. Қазақстанда қосылған әрбір 4-ші зауыт бұл оңтүстік Қазақстан облысында қосылып отыр. Жалпы өңір республика бойынша 119 жоба іске қосылған болса, соның 27-сі біздің өңірдің үлесіне тиесілі. Осы атқарылған жұмыстардың нәтижесінде жалпы өңірлік өнімде өндірістің көлемі соңғы 5 жылда 15%-дан 25%-ға асып отыр, ал өңдеу өнеркәсібінің көлемі 11%-дан 18%-ға жоғарылап отыр. Индустрияландыру картасы шеңберіне жалпы инвестиция көлемі 228,5 миллиард теңге болатын 164 жоба іске қосылды. Ал аудан қалалардағы индустриалды аймақтарда 79 жобаға қолдау көрсетілген. Нәтижесінде облыс экономикасына 230 миллиард теңге инвестиция тартылды. Жаңа ашылған жұмыс орындары осы 164 зауытта бұл 13-те 8 мың адам орнын құрайды. Соның ішінде 2015 жылы 27 жаңа жұмыс орны, 27 жаңа кәсіп орны ашылды. Ол жақта инвестиция көлемі 44 миллиард теңгені құрайды. 2608 жұмыс орындары ашылды. Жалпы бұл біздің индустриалдың картасында біздің өңір Қазақстан бойынша 1-ші орында тұрады республикада. Ішкі туризмде де серпіліс бар. 2015 жылдың 9 айында келім кетім нөпірі 102 мыңнан асса, 6477-сі Қазақстанды көру үшін шеттен келгендер. Бұл оңды өзгерістерге қазан айында құрылған оңтүстік туризм центр туристік ақпаратты орталығының септік орасан. Бұйыртса, орталық жергілікті тұрғындарға және шетелдік туристерге бір терезе қағидасы бойынша қызмет көрсетпек. Айгерім Дәулетбекқызы, Әли Мәлік, Бақдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат.